Біріккен ұлттар ұйымының Женевадағы ресей өкілдігінде істеген Борис Бондарев жұмыстан шығып кетті. Рейтер ақпарат агенттігінің хабарлауынша 41 жасағы дипломат сыртқы істер министрлігіне ресми хат жазған. Онда ол Владимир Путиннің Украинаға бастаған соғысын айыптаған. Ресей үкіметінің ақпаннан бергі әрекетімен мүлде келіспеймін. Мен олармен байланыстырған қаламаймын. Zet деген семіз әрі біздің елде гүлденген еркін қоғам құруға қатысты барлық үмітті жойды. 20 жылдық жұмыс тәжірибемде Ресейдің сыртқы істер министрлігіндегі кәсібилік құрдымға кетіп, жалған саясат соңғы жылы ең шырқау шыңына жетті. Министр Лавров кері кеткен жүйенің жарқын мысалы. 18 жыл ішінде ол білімді кәсіби маманнан әлемге ядролық қарумен қоқан-лоқы көрсететін адамға айналды. Қазір Ресейдің сыртқы істер министрлігі дипломатиямен емес, соғыс өртін үрлеумен, өтірік және қаскөйлікпен айналысып келеді.